Карантин уақытты бос өткізетін кез емес. Оған әлеуметтік желдегі флешмобтар дәлел. Кино, ұйқы, тамақтанудан бөлек, қиялға ерік беруге әбден болады. Мерей Мұратханқызы тарқатады. Всем привет, меня зовут Ксения, это Анатолий. Мы решили сделать пародию на картину Сальвадора Дали. Төрт қабырғаға қамалу оңай емес әрине. Тұрғындар осылайша көңілін көтеруде. Бастысы ермек көпшілікті ерте алды. Тіпті қазақстандықтардың арасында әйгілі. Алматылық Анатолий мен Ксения Сальвадор Далидің туындысын сомдап, оқырмандарына көңіл күй сыйлады. Ал реквизит ретінде үйдегі бар заттарды қолданған. Ерекше флешмоб Калифорния штатында пайда болды. Карантинге жабылған музей қызметкерлері желі қолданушыларына әйгілік картиналарды қайталап сомдауды ұсынған. Ал әсерлі сурет лайк санының көп болуына себеп. Бастаманың сәтті болғаны соншалық әлем халқы да жалғап әкетті. Бір қарағанда оңай сияқты болғанымен шығармашылық ізденісті талап ететін өнер екен. Бірақ өзіңді суретке түсіру қиын шаруа. Мына жердегі көз қарасты қайталау оңайға түскен жоқ. Көрермендер қошеметті қанаттандырды. Пабло Пикассо, Леонардо да Винчи, Сальвадор Дали. Әлемге әйгілі суретшілердің туындылары осылайша жаңаша түрленуде. Үй карантині көпшілікті зарықтырмай, керісінше екінші тынысын ашқан. Қиялға ерік беріп, кейіпкерлерге жан бітіріп жатқан желі қолданушылары қаншама. Бағалап көріңіз. Косплей немесе арт-терапия. Қалай атасақта, заманауи бастама зерккен жастарды жалындатып отырғаны сөзсіз. Мерей Мұратханқызы, Хабар 24.